Жалпы ел басы медалі жобасы жайлы айтып кететін болсам, жеті бағыттында жетеуін қарастырдым деп айтқым келеді. Өзімді қай саладан болсын дамыта білдім, және де жобаның маған деген көмегі өте қатты тиді. Кітап оқуды алғым келеді, себебі мен ең алғаш жобаға тіркелгеннен кейін Абай жолын таңдаған болатынмын. Екі ай, бір ай көлемінде сол Абай жолын толығымен оқып шығуға, аяқтап шығуға өзіме мақсат қойдым, және де мақсатымды орындай білдім. Мен сыныптастарым бірінші естіді, бір-бірімізге кеңес бердік. Біз 11-ші сыныпта болдық ол кезде. Ертең оқуға түсетін кезде міндетті түрде пайдасы тиеді деп барлығымыз бірге тіркеліп осы жобаға қатыстық. Өзімізді әрбір саладан дамыта алу, ешқашан да жалқауланбау, қандай жағдай болмасын, қандай уақыт болмасын, өзіңді жетілдіру алдына мақсат қой, ешқашан да кеш емес екендігін түсіндім. Қазіргі таңда 10-11 жас түлектерге айтарым, міндетті түрде осындай мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Себебі мен қазіргі таңда осы елбасы медалі жобасының арқасында Евразия ұлттық университетінде грантта оқып жатырмын. Грант конкурсына қатысқан кезде медальдің көптеген септігі тиді. Және де барлықтарыңыздың қолдарыңыздан келеді. Болашақ біздің қолымызда, болашақ жастардың қолында.